Маған бір нәрсе болса видеоларда таратамын. Болат Назарбаевтың тоқалы Динара Әлжан өзіне қысым көрсетіліп жатқанын айтты. Бұл туралы ол Инстаграм парашасында бөлісті. Мен сұхбатты аты аталған адамдардан бір нәрсе сұрау үшін бермедім. Маған ештеңе керек емес. Мен ішімдегі құпияны аштым. Бірақ кеше өздерін полиция қызметкеріміз деп таныстырғандар артымнан қуалады. Кешегі жағдайдан шықтым. Бірақ маған бір нәрсе болса ол видео анамда да, жақын достарымда да бар. Қызметкерлер маған түнгі 11-де мас күйде, ешқандай рұқсатсыз келіп тұр. Сондықтан бейбіт қоштасайық. Маған бір нәрсе болса видеоларды таратамын. Мен болған жағдайды айттым. Кешегі сұхбатты басымнан кешкенде ешкім қайталамас екен деп бердім. Қазір адвокат пен кешегі қызметкерлерге қатысты арыз дайындап жатырмыз дейді ол. Оның айтуынша, бір танысы оны үйінен алдап шығарған. Менің ешкімім жоқ деп ойламаңыз. Менің де ағам, қолдайтын халқым бар. Адвокат жалдап беремін деп алдап үйден шығарған кісіге айтарым, мен жетім емеспін. Бұл адамдарды мен кешірмеймін дейді Динара Әлжан. Сондай-ақ, ол сұхбаттан кейін есірткі туралы тарап кеткен қауесетке жауап берді. Сұхбаттан кейін ел арасында біраз танылып, барлық әлеуметтік желіде сұхбаттың үзінділері тарады. Мен 2017 жылдан бері есірткі қабылдамаймын. Бір рет сабақ болды. Одан кейін мүлде жоламадым. Мен ешқандай да нашақор емеспін. Өткен іс өтті. Бұл сұхбат арқылы көп әйел мен қыз келіншектерге менің қателігімді жасамасын деген ниетпен бердім. Менде қазір бәрі керемет, тамаша. Өз еңбегіммен бәріне қол жеткізіп жатырмын. Шындықты айтқаным үшін қандай жазығым бар? Мен 5 жыл бойы сақтаған сырымды айттым. Шындықты айту қылмыс емес. Шындықты қабылдай білу керек. Сырымды айтқаным мен үшін үлкен ерлік. Ал қолдаған жандарға айтар алғысым шексіз. Сонымен бұл әуеннің де тақырыбын жабатын кез келді. Өткенге өкініш жоқ дейді Болат Назарбаевтың бұрынғы тоқалы Динара Әлжан. Енді ақшаны қайда салып беремін? Болат Назарбаевтың тоқалы оны мен алғашқы кездескен сәтін айтып берді. Жақсы жаманды орнына қойғым келеді. Шындықты ашқым келеді деп сұхбат берді Болат Назарбаевтың бұрынғы тоқалы әнші Динара Әлжан. Сұхбат барысында әнші өзінің жары Болат Назарбаевпен қалай танысқанын айтып берді. 2016 жылы ол кісімен таныстық. Келесі күні таңертең 8-де келдеді. Ол кезде жасым 27-де. Маған бірден 15 сотық жер мен 362 шаршы метр үй сыйлады. Осыдан кейін бір аптадан кейін некемізді қидық дейді Динара Әлжан. Журналист Нұрсейт Жылқышыбай таныстық сәтін нақтылаған сәтте мынадай оқиғамен бөлісті. Алғашқы кездесуге келгенде жаным, неге кішкентай сөмкемен келдің дегенде мені төмендетпек болды деп ойлаған. Бірақ ол, жоқ жаным, ақшаны енді қайда салып берем деді. Одан соң өзіне берген ақшаны не істегенін айтып берді. 1 миллион долларға жуық қаражат берді. Көмек ретінде жағдайымды жасасын деп. Анам бар, анама операция жасауға жақсы көмектесті. Ол ақшаны алдым да анама үй алып бердім ақтаудан. Ағама көлік алып бердім. Кредиттерін жауып бердім. Дым көрмегендік емес, жақындарыма көмектесім келді дейді Динара Әлжан. Болат Назарбаев халық аузында жүрген адам сияқты емес деп, ол кісіні жақсы көріп қалғанын айтты. Көтеріп қалғаннан кейін бала түсіп қалды. Дәтім бармады айтуға. Мен қорықтым ол кісіні жоғалтып алам ба деп. Менен кетіп қала ма дедім. Ол кісі көтересің, әлі уайымдама деп айтты. Мен жақсы көріп қалдым дейді Динара Әлжан. Олар 2018 жылы ажырасып кеткен. Болат Назарбаевтың бұрынғы жары Гүлнұр Назарбаева қазір қайда жүр? Қазақстандағы танымал есімдердің бірі Болат Назарбаевтың бұрынғы еліне қатысты тың ақпараттар еді. Онда Гүлнұр Назарбаева орамалға келгені сондай-ақ өзбек кәсіпкеріне тұрмысқа шыққаны айтылады. Бұқаралық ақпарат құралдарында тараған ақпаратқа сүйенсек, Болат Назарбаевтың бұрынғы елі ретінде танымал 43 жастағы Гүлнұр Назарбаева орамалға келген. Сондай-ақ ол 33 жастағы өзбек кәсіпкері Азиз Ниязовқа тұрмысқа шыққан. Қазір ерлі-зайыпты Гүлнұрдың балаларымен бірге Дубайда тұрады. Гүлнұр әлеуметтік желіде қазіргі тұрмысы, балалары, жолдасы жайлы суреттерді жиі жариялайды. Суреттен олардың Өзбекстанда тұратыны байқалады. Айта кетейік, ашық дерек көздерде Болат Назарбаевтың бұрынғы жұбайы заңды түрде сот арқылы күйеуінің тегін иемденгені жазылды. Сен боссың деп үш рет талақ айтты. Болат Назарбаевтың бұрынғы тоқалы есірткіге тәуелділік қалай отбасын бұзғанын айтып берді. Мені есірткіге отырғызып, өздері жоқ болып кетті дейді Болат Назарбаевтың бұрынғы тоқалы әнші Динара Әлжан. Оның айтуынша, оны бұндай ортамен таныстырған әнші Кентал.
Кентал кейін мені шоу-бизнесте жүрген адамдармен таныстырды. Көбіне орыс тілді орта еді. Мейрамханада отырдық. Жассың ғой енді, ішесің. Шарап іштім. Мас болып қалдым. Динара, рөлдесің ғой деді. Жүргізуші шақырта қоямын дедім. Әжетханаға бардық. Тазалап сүртіп, телефонын қойып, ананені, яғни есірткі жасады. Мынаны иіске, бірден есіңді жиясың деді. Ол кокс деді. Динара өз ойында артық ештеңенің болмаған. Бір рет қана көріп, кейін қойып кетемін деп ойлаған айтады. Мен мұндайды кинодан көргем. Ол қызға қарап отырып, шоу-бизнесте жүрген адам. Ештеңе болмайды деп ойладым. Бір рет көрем деп сендім. Көрдім, мастығым басылды. Кейін тағы кездестік. Үйіме шақырдым. Басында тегін берді. Маған қызық болды дейді Динара. Динара есірткіге тәуелді болып қалған. Ал оған дәмін татқызған достары жоқ болып кеткенін айтады. Менің де кінәм бар. Жасамаймын деуге болады ғой. Бір жағынан екі-үш рет тегін бергеннен кейін үйреніп қаласың. Кіріп кеттім. Тапсырыс бере бастадым. Үйге машина мен алып келетін. Екі күнде бір, үш күнде бір тапсырыс беремін. Бір айдай отырдым. $350 сатып алып жүрдім дейді Динара. Орта жолда бір қызбен танысқан. Ол оған бұл күйінің дұрыс еместігін айтқан. Үйсіз, күйсіз қалып, тек паспортпен жүрмін деген қыз өз кеңесін айтады. Қолымда мүмкіндік барда бизнес пе, халыққа көмектесетін балабақша ашу керек пе деп өкінемін дейді, өз өкінішін білдіріп. Болат Назарбаев та әйелінің жағдайын байқаған. Анасы да оны көріп, дұрыс жолға сілтеуге тырысқан. Анам да айта бастады. Сенімен бір нәрсе дұрыс емес. Кентал. Кентал деп анаған көмектесесің, мынаған көмектесесің. Қызыңа қарамайсың дейді Динара. Болат Назарбаев бәрін білгеннен кейін ажырасуға шешім қабылдаған. Бір күні Болат мені кеңсесіне шақырып алды. Мен келсем, Қайроштың машинасы мен көмекшісі тұр. Кіріп қалсам, Қайрат шығып келе жатыр екен. Сосын бөкеңмен бәрін білем, екеуміз ажырасамыз деді. Сен боссың деп үш рет талақ айтты. Болды. Маған еш нәрсе айтпа деді. Мен ақталғанда жоқпын. Ол бәрін біліп тұр. Оған дейін де білді. Кешірді. Үндемеді дейді Динара. Динараның айтуынша, ажырасқан соң үйді де, машинаны да қайтарып алған. Дамсыз қалған ол Ақтауға көшіп кеткен. Сол жерде көлігімді бердім. Болат Назарбаевтың бұрынғы тоқалы Қайрат Нұртасты қалай казинодан алып шыққанын айтып берді. Үндемеді жүректі $1500 қалдым. Бейнебаянды да өз үйімде түсірдім дейді Болат Назарбаевтың тоқалы Динара Әлжан. Кентал ән жазуды ұсынды. Бауыржан Беймахановтан үндемеді жүректі $1500 қалдым. Бейнебаянды бір жігіт түсіріп берді. Қымбат емес. Оны өз үйімде түсірдім. Кентал студиямен таныстырды. Сөйтіп араласып кеттік. Оған көмектестім. $20,000 қаражат бердім. Анасымен де таныстырды деп баяндайды Динара Әлжан өзінің Кенталмен достығын. Әншінің айтуынша, Кентал бір күні оған казиноға шаруалармен барып келуді ұсынған. Бір күні маған казинода бірдеңе болып қалды. Досыма барып келейікші деді. Бардық. Бір досы бар. Пайызға ақша береді. Қасында тағы да бір әнші болды. Таныстырды. Қиналып отыр екен. Қара. Енді көмектесің келсе көмектес деді Кентал дейді әнші. Журналист Нұрсейіт Жылқышыбай қиналып отырған әншінің кім екенін нақтылау үшін Қайрат Нұртас па деп сұрады. Иә. Қатты қиналды ол. Қайрат Нұртастың өзі бала емес. Ол да бір сынақ болар. Жастық шақта не болмайды? Әдей бармаған шығар. Отылып қалған көріп отырмын. Мен машинамды бердім. Ертең түсте машинаңды қайтарамын. Үстіне $2000 қосып беремін деді деп қиналған әншінің Қайрат Нұртас екенін растады. Динара Әлжан артық ақшаның керек емес екен. Тек алдағы уақытта казиноға жоламауын сұрағанын айтты. Мына жерден тыныш кетсеңіз болды. Ойнамаңыз. Сізге мұндай мәселе неге керек? Халықтың баласы. Өзім аяп кеттім. Кім қателеспей деп машинамды бердім дейді Динара. Әншінің айтуынша, Кентал мен қайтар жолда біраз сөйлескен. Біраз нәрсені түсіне алмағанын айтады. Кентал жолда енді өзің білесің. Мен саған бер деген жоқпын дейді. Онда мені неге казиноға алып келдің дедім деп, өзінің түсініспеушілігін жеткізді Динара. Ал Қайрат Нұртаспен келесі күні кездесіп, Қайрат көлігін қайтарған. Мәселеге орай Қайрат Нұртастың өзіне хабарласқанымызбен байланысу мүмкін болмады. Ал көмекшісі әншінің айналасында қара ниетті. Қызғаныштан көре алмайтын адамдар көп екенін айтып, істің мән жайын нақтыламады. Алдағы уақытта түсініктеме берсе, жариялауға дайын боламыз. Достар,
Біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.